Сәлеметсіңдер ме менің ақылды оқушыларым, шәкірт онлайн мектебі. Сендермен мен Аяулым Нышанбайқызы. Бүгінгі біздің өтетін тақырыбымыз балалар алдыңғы тақырыпқа өте ұқсас. Атқа міну өнер деп аталады. Сабағымыздың мақсаты мәтіндегі ақпаратты пайдаланасың. Түсініп оқы. 82 жас өмір сүрген австриялық жазушы Алан Маршалдың өмірі ерлік пен жігерге толы. 6 жасынан бастап сал ауруына шалдығып мүгедек болып қалған. Бірақ соған қарамастан өзін сау адамдардан кем санамаған. Ол тәуекел ете жүріп жүзуді, атқа мінуді үйренді. Алан Маршал өзінің балалық шағы туралы "Мен шалшықтан секіріп аттай аламын" деп аталатын кітап жазды. Ол кісі 82 жас өмір сүрген дейді. Демек, Алан Маршал балалар 82 жасқа дейін өмір сүрген екен. 6 жасынан бастап сал ауруына шалдығып мүгедек болып қалған. Балалар мүгедек дегеніміз қолы немесе аяғы қимылдамайтын, әрекет жасай алмайтын адамдарды айтады. Ол өте жаман ауру. Бірақ соған қарамастан бұл Алан Маршал не істеген екен? Өзін сау адамдардан кем санамаған екен. Ол тәуекел ете жүріп жүзуді, атқа мінуді үйренген екен. Көрдіңдер ме балалар? Өзі сал болса да атқа мінуді үйренген екен. Міне, қандай не алуға болады, қандай насихат алуға болады. Мен де атқа міне аламын. Осы жылдар ішінде тұңғыш рет әкем атқа салт міну маған қол емес екенін айтты. Маған қол емес дегені, сен атқа міне алмайсың деген сөз. Ол қолын иығыма салып, өзін жақсы түсініп алсын дегендей, сөзіне зор маңыз бере, аса салмақтап сөйледі. Салт атпен жүргенде ат бүйірін аяқтарыңмен қысып отыруың керек. Желіске салғанда дененің салмағын үзеңгіге көшіресің. Аяқтары сау жігітке бұл қиын емес. Бірақ сен аяқтарыңмен ат бүйірін қыса алмайсың. Кім туралы балалар? Дұрыс, Алан Маршал туралы. Алан, бұл аяқтарың атқа салт мінуге жарамайды, деп әкесі қарсылық білдірген екен. Олай болса, бұл ойдан арыл. Мен сенің атқа мініп жүргеніңді қаламаймын, анаңда. Бірақ тағдырға не шара? Мен оны үнсіз тыңдадым, бірақ шындық екеніне сене алмадым. Оның өз сөзіне өзі сеніп тұрғанына таң қалдым. Ол алғаш рет қателесті. Мен салт атқа мінуді үйренуге тас бекіндім. Мектептегі балалардың бірінде Жұлдызша дейтін ат бар. Оның иесі арық келген Боб Карлтон. Күн сайын үлкен үзіліс кезінде ол мектептен жарты шақырымдай жердегі жол бойындағы суатқа Жұлдызшаны суғаруға апаратын. Жұлдызша не? Аттың аты, я? Бұл міндетті ол ауырсынатын. Өйткені оның кесірінен мектеп ауласындағы ойындарға қатыса алмай қалатын. Атын суғарғанының кесірінен мектеп ауласындағы ойындарға қатыса алмайды екен. Соған көңіл күй түседі екен Боб Карлтонның, я? Кімнің көңілі қандай, я, балалар? Бірде мен Бобқа өзінің орнына Жұлдызшаға мініп суатқа барып тұруды ұсындым. Ол бірден келісті. Күнде мен Жұлдызшаға мініп суатқа барып жүрдім. Алан алған екен балалар Жұлдызшаны, я? Оны өзім жүгендеп, ерттейтінмін. Сосын Бобқа жетелеп апаратынмын. Ол менің атқа мінуіме көмектесіп, балдақтарымды мектеп қабырғасына сүйеп қоятын. Бірер апта өткенде ер үстінде отыруға төселіп қалдым. Төселіп қалдым деген, ер үстінде отырып үйренген екен. Құлап қалмасам екен деп ойлай бермейтін болғанмын. Еркінірек отырамын. Енді мен Жұлдызшаны жүргізіп үйрендім. Қолымның қимылымен оны оңға, я солға бағыттай алатын болдым, міне. Енді мен Жұлдызшаны жүргізіп үйрендім. Қолымның қимылымен оны оңға, я солға бағыттай алатын болдым. Бұрылғанда онымен бірге еңкейіп, ол қайта тіктеліп тура жүргенде артқа шалқаямын. Бір күні үлкен үзіліс кезінде Жұлдызшаға мініп, үйге бет алдым. Қақпаға таянғанымда әкем есік алдында тұр екен. Мені көрген жоқ. Атты іркіп, әкеме қарап, әрі бері тұрдым. Сосын айғай салдым. Егегей!
Әкем қақпа жаққа басын бұрды да, сол күйінше сілейіп тұрып қалды. «Ол сенбісің, Алан?» деді ол. Астымдағы ат оның даусынан үркіп ала қашатындай-ақ ақырып сөйлеп. «Иә!» деп саңқ еттім мен. «Бері келіңіз, маған қараңызшы. Есіңізде ме? Маған ешқашан салт атпен жүре алмайсың деп едіңіз ғой. Ал енді көріңізші, егегей!» деп асау атпен шапқандағы әкемнің істегенін істеп, айғай салып еңкейдінде Жұлдызшаның бүйірінен жақсы аяғымның өкшесімен соғып қалдым. Боз ат әуелде желе текіректеп, сосын шаба жөнелді. Мен тізгінді тарта Жұлдызшаның қозғалысымен ер үстінде ырғақтап оның қасынан өттім. Қайтадан кері бұрылдым. Міне ол қақпа алдында тұр. Тықыршып, жер тарпиды, басын шұлғиды, бүйірін соғады. Танауын делдете дем алғаны ер тоқымның сықыры, жүгеннің сылдыры осы дыбыстарды естуді қаншама армандадым десеңші. «Тыңдашы, ұлым», деді әкем байсалдынмен. «Енді біз сенің атқа міне алатынды білеміз. Сен қақпаның тұсынан дүрсілдетіп өте шықтың. Шабыс тура жолда ғана жақсы, бірақ қазіргідей лекілдей берсең, онда көпке жеткізбей-ақ атты шаршатасың. Жылқыда адам сияқты, күтімі жақсы болса, күйлі болады. Күйлі болады деген атқа күтіп баптап қара деп айтып жатыр. Ал қазір мектепке аяңдап бар да Жұлдызшаны қоя бер». Ол аз кемінсіз тұрды да былай деп қосты. «Сен нағыз жігітсің, Алан. Көңілім толды. Мен білсем, сенен жақсы шабандоз шығады». Алан Маршал. Аударған Айнагүл Садықова бізге Алан Маршалдың осында керемет әңгімесін жеткізіп отыр екен. Мәтіннің негізгі ойы неде, балалар? Ерік жігерде, я? Алан Маршал қаншалықты сал болса да, ол «мен салмын» деп көңілін түсірген жоқ. Ол не істеді? «Мен атқа міне аламын» деп өзін үйретіп, дайындалып, шынымен де шабандоз болған екен. Мәтін бойынша сұрақтарға жауап бер. Әңгіме қалай аталады? «Мен де атқа міне аламын», я? Ол кімге қатысты айтылған? Алан Маршал. Әңгімені жазған кім? Алан Маршал. Аланды сипатта ер жүрек, ерік жігері мықты, және де еңбекқор жігіт. Ол алдына қандай мақсат қойды? «Мен атқа мінуді үйренемін». Нені армандаған? Атқа мінуді армандаған екен. Және де тағы да біраз жұмыстарды атқара білген екен. Аланның өмірінде қандай қиындық болды? Ол сал болып қалды. Аланның әкесінің соңғы сөзінде қандай мән бар? «Көңілім толды, мен білсем, сенен жақсы шабандоз шығады» дейді. Ең соңғы сөзі осы, балалар. Ал оның алдындағы Аланның әкесі не айтты? «Атты сен күтіп бапта, сен олай да бұлай шаба берме, оны шаршатып қоясың» деп айтты. Аланның іс әрекетінен не үйрендің, балалар? Ерік жігеріміз мықты болса, біз алмайтын асу жоқ. Суретке қара, қай шығармадан алынған? Ұқсастығы бар ма? Айырмашылығы неде? Сен қандай сурет салар едің? Міне балалар, мына сурет сәйкес келеді, я? Мына суретте қалай екеуі, екі бала сияқты, я? Мына сурет қана сәйкес келеді. Алан жалпы сал болса да, осы әрекетті атқара білген екен. Ат әбзелдері атқа міну үшін және шаруашылықта пайдалану үшін қолданылатын құрал жабдық. Түсініп оқы. 5 түрлі ат әбзелін және олардың қызметін ата. Мысалы, айыл, ер тоқым ауып кетпеу үшін тартылатын артқы тартпа. Мыналар балалар, ат әбзелдері, я? Мынау үзеңгі, төс тартпа, үзеңгінің бауы, шап айыл деп аталады. Ердің томағасы, ердің артқы қасы, ердің алдыңғы қасы, терлік, құйысқан, қанжыға, тебінгі. Бұлардың барлығын осы суретті көрсете отырып, әкемізден сұрап алсақ болады. Өйткені біздің әкелеріміз бен аталарымыз ат әбзелдері туралы білулері керек. Бұл сабақтан не үйрендім? Ат әбзелдері туралы мәлімет алдым. Ат әбзелдері және Алан Маршалдың керемет әңгімесін оқыдық, я балалар. Сонымен балалар, сабағымыз аяқталып қалыпты. Сау, саламатта болыңдар.